Kazakistan ve Özbekistan arasındağı sauda baylansı 370 milyon dolarды құрап отыр. Жеңіл өнеркәсіпті дамытуда көрші елдің кәсібі дамып келеді. Шымкентте де аталған сала қанат жайған. Өнеркәсіпке серпін беру үшін өзбекстандық делегациямен кездесу өтті. Жиында екі елдің инвестициялық мүмкіндіктері, даму перспективалары қаралды. Қос елдің бизнес өкілдерінің екі жақты кездесуі өтті. Талқыланған тақырып өнеркәсіп саласын дамыту. Шымкенттің әлеуетін жақсарту мақсатында жеңіл өнеркәсіпті дамыту үшін 4 ірі өндіріс ошағы құрылған. Индустриалды аймақтар Түркия, Ресей, Қытай, Оңтүстік Корея, Өзбекстан елімен құны 500 миллион ақш долларын құрайтын 286 жоба түзіпті. Қазіргі таңда олардың 243-і іске асқан. Қазақстанда жеңіл өнеркәсіп өте қарқынды дамыған. Тоқма өнеркәсібі, киім өндірісі, аяқ киім өндірісі сияқты салалар. Бізде Қазақстанда, әсіресе Шымкентте сол салаларды дамыту бір стратегиялық мақсаттардың бірі деп айтуға болатын шығар. Оның үстіне бізде дәл осы салаларға арналған инвестициялық алаң құрылған. Оңтүстік арнайы экономикалық аймағы деген. Ол жерде дайын инфрақұрылым бар. Жер беріледі инвесторларға, бірқатар салықтардан, кедендік төлемдерден босатылады. Сондай жалпы мемлекетіміздің, еліміздің мүмкіндіктерін таныстыру барысында өзбекстандық делегацияны шақырып, қазір презентация жасап отырмыз. Ол жақта мақтаның қоры, жалпы егістік жерінің ауданы, өндірілетін мақта бізден қателеспесем 10 есе көп. Сосын ол жақта мемлекеттік бағдарламалар қабылданған мақтаны экспорттамай Өзбекстанның өзінде өңдеу бойынша. Қазіргі уақытта мақта талшығы дейді, негізгі шикізат болып табылатын өнім. Сол өнім толықтай Өзбекстанның өзінде өндіріледі. Яғни ерім жіп шығарылады, ерім жіптен мата шығарылады. Матадан дайын тоқма бұйымдары, киім, кешекке дейін өндіріледі. Бізде сол үлгіні алып, осы Қазақстанға орнықтырсақ па деген жоспар бар. Ол жақта егіншілер емес, өндірушілер, яғни зауыт фабрикалар субсидиялады. Мысалы, мақтаның бағасы Ливерпульская биржа деген бар, Ливерпуль биржасы, мақта биржасы деп аталады, сол жерде анықталып, сол бағадан 15-20% түсіріп береді мемлекет. Ол жақта мақтаны өндірумен мемлекеттік компаниялар айналысады. Бізде барлығы жеке шаруалардың қолында, жеке мақта өңдеу зауыттары. Өзбекстандық делегациямен өткен басқосуға отандық кәсіпкерлер қатысты. Екі елдің өнеркәсіп саласындағы мүмкіндіктері мен жасалып жатқан жобаларын таныстырған кездесу жайлы олар да пікір білдірді. Отандық кілем өндірісін төрге шығарған Балтекстиль компаниясының басшысы жеңіл өнеркәсіптің даму қарқыны бойынша ойын айтты. Өзбекстан мен Қазақстан кәсіпкерлерінің екі елдің мүмкіншіліктері туралы бизнес форум болып жатыр. Бұл жерде өндіріс дамуы үшін мемлекет ішкі нарықты қорғау керек. Бізде тек қана мемлекет тарапынан субсидия мәселесі қаралады, мемлекеттен жаңағы жеңілдетілген кредиттер бар, өте жақсы финанс институттар жұмыс жасайды, жер тегін беріледі, ол жағынан өте жақсы. Бірақ ішкі біздің нарығымыз қорғалмайды. Сондықтан ішкі нарық қорғалмағаннан кейін шетелден келетін инвесторлар өзінің қаражатын салмайды. Олар салады біздің өз мемлекеттің қаражатын салып, сонда былай қарағанда өз бидайымызды өзімізге қорып беріп жатыр. Ал Өзбекстанда ішкі нарық қорғалған, шетелден дайын импорттық өнімдерге үлкен көлемде баж салықтары салынған, сол үлкен көлемде баж салықтары салғаннан кейін ол рынокта пайда бар деген сөз. Сондықтан ол шетелдің компаниялары келіп, Өзбекстанның нарығына келіп, өзінің өндірістерін қойып, сол жерде барлық салада даму бар. Үлкен жаңағы мақта өндірісін айтып жатыр, 100% мақта өндірісін толықтай олар жаңағы обработка жасайды екен. Ал біздің елімізде бар жоғы 10% ғана бізде жіп шығарып, содан дайын өнімдер шығарады. Ал енді сондықтан біз көрші тұрған Өзбекстан елінің тәжірибесін бізге енгізуіміз керек. Біз ішкі нарықты қорғап, жаңағы талшық, мақта талшықтарын шетелге экспорттауды тоқтатуымыз керек. Сонда ғана шетелден келетін, шетелден сатылып алып жатқан компаниялар біздің елімізге өндірістерін қойып, осында дайын жіпті мақтаны алып барып, өзінің елінде басқа дайын өнімдер шығаруға мүмкіндік жасайды. Сондықтан ішкі нарықты қорғауымыз керек, сонда ғана бізде өндіріс дамиды.
Қазіргі таңда Өзбекстан Республикасы 80 мың тонна талшықты өздері өңдеуде. Ол жоғары қарқынмен дамып жатыр деген сөз. Кездесуден соң қос тарап мегаполистегі ірі өндіріс ошақтарын аралап, жұмыс барысымен танысады. Қазірдің өзінде аяқ киім, былғары, тері өңдеу секілді жеңіл өнеркәсіптің бірнеше түрі бойынша қызығушылық танытып жатқан кәсіп иелері бар дейді ұйымдастырушылар. Арайлым Апсағат, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.